Нигерияда бірнеше күнге созылған президенттік пен парламенттік сайлау ақыры аяқталды. Саяси дода наурыздың 28-і басталған еді. 300-ден астам сайлау учаскесіндегі дауыс беруге арналған электронды жүйенің істен шығуынан жергілікті билік елдің кейбір аймақтарындағы тұрғындарға дауыс беруге қосымша уақыт берген болатын. Қазір мамандар болса бюллетендерді санауға кірісті. Сайлаудың қорытындысы біз үшін өте маңызды. Сондықтан бюллетендерді санауға қанша уақыт кетсе де асығыстық жасамау керек. Тіпті техникада істен шығып дұрыс істемеуі мүмкін. Сондықтан ең маңыздысы қанша уақыт кетсе де әділ шешім қабылданса болғаны. Аймақта дауыс берушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін барлық шаралар қолға алынды. Теңіз бен құрлықтағы шекаралар жабылып, көшелерде көлік қозғалысы тежелді. Бұған қарамастан, Боко Харам радикалды ұйымы елдің солтүстік шығысында бірнеше мәрте жарылыстар ұйымдастырып, оннан астам адамның өмірін қиды. Қаза тапқандардың арасында оппозициялық партияның саясаткері де болды.